Автор Гүлзия Күмісбекова, Санат денсаулық сақтау, Дереккөз, Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрінің бұл платформасы. Қызметкерге жүктілік және босануына байланысты демалыста болған кезде есептелген кез келген табыстан және оған жүктілік және босану демалыс үшін есептелген сомадан жұмыс беруші міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру аударымдарын жасауға міндетті ме? Құрметті Гүлзия, Қазақстан Республикасы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру туралы заңының 26-шы бап 1-ші тармақ 5-ші тармақшасына сәйкес 14 санатқа кіретін азаматтар үшін, оның ішінде бала тууына байланысты демалыстағы тұлғалар үшін тиісті төлемдерді мемлекет өтейді. Аталған заңның 27-ші бап 3-ші тармағының 1-ші тармақшасына сәйкес бала тууына байланысты демалыс алған тұлғалар үшін жұмыс беруші медициналық сақтандыру жарналарын төлемейді. Жұмыс істемейтін, 3 жасқа толмаған бала тәрбиесімен отырған тұлғалардың атына қандай да бір зейнетақы, не әлеуметтік аударымдардың жасалуы үнемі тексеріліп отырады. Егер жеке тұлға үшін міндетті зейнетақы аударымдары не әлеуметтік төлемдер жасалғаны анықталса, ол жоғарыда аталған санаттан шығарылады. Денсаулық сақтау министрлігінің бұйрығына сәйкес бүгінгі күнде жаңағы жедел жәрдемге тегін көмек, санитарлық авиациялық көмек, амбулаторлық жаңағы алғашқы алдын алу медициналық көмек, жоғарыландырған медициналық көмектің өзі, сосын жаңағы күндізгі медициналық көмек, стационарлық көмек, екпе, бүгінгі күнде иммунопрофилактикалық көмек, соның бәрі бүгінгі күнде тегін жасақталады. Ол жаңағы осы әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінде де осы барлық көмектің бәрі сақталатын болады. Сондықтан бұл біздің Қазақстан елде, бүгінгі елде, бүгінгі күнде осы тегін жасалатын медициналық қызметтер бұл жаңағы халыққа жаңағы елбасының тапсырмасымен бүгінгі күнде кепілдендірілген түрінде медициналық қызметтер әлі күнге дейін алынады. Бұл жаңағы әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі енгізілгеннен де осы жаңағы көрсетілген тізім бойынша осы барлық медициналық көмектер тегін жасалады халыққа.